Мамыр айының аяқ шеніне межеленіп отырған әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының 4-ші съезіне Рим католик шіркеуі салмақты өкілдерін жібереді. Бүгін еліміздің дін істері жөніндегі агенттігінің төрағасы Қайрат Лама Шариф, Ватиканға Қазақстаннан арнайы өкіл ретінде келген сенатор Ғани Қасымов және елші Мұхтар Тілеуберді Рим папасы Бенедикт 16-шының қолына алып ресми шақыртуды табыс етті. Бір айта кетері, съезге шақыртуды табыс ету сәті Рим папасының халықпен кезекті рет кездесу салтанатына дөп келді. Дәстүр бойынша Бенедикт 16-шы дүниенің әр түкпірінен келген католик дінінің өкілдеріне өз ризашылығын білдірді. Діндер арасында диалог қалыптастыруға ұмтылған қазақ елінің бастамасын Ватикан әуелден ақ қолдап келеді. Бұған дейін өткен үш құрылтайға да Рим католик шіркеуінің маңызды лауазымдарында отырған беделді әрі белсенді өкілдерін жіберген болатын. Бұл жолда ресми шақыртуды Рим папасы зор ілтипатпен қабыл алды. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың арнайы тапсырмасымен бүгін Ватиканда мамыр айының 30-31 күндері Астанада өтетін 4-ші әлемдік және дәстүрлі съездерге шақыруды бүгін біз Рим католик шіркеуінің басшысы Рим папасы Бенедикт 16-ға табыс етілді. Осы күндері болатқан Рим католик шіркеуінің жоғары лауазымды тұлғаларымен кездесуде алдағы өтетін Астанадағы съезге өте жоғары баға беруде және соның табысты өтетіндеріне өздерінің сенімін білдіруде. Бұл 4-ші рет Рим католик шіркеуі Астанада өтетін діни форумға қатысқалы отырғанын тағы да қуаттап берді.